Алматыда сурет мектебі ашылды. Мұнда оқушылар теория мен тәжірибені қатар жүргізеді. Ал оқытушылар құрамы халықаралық деңгейдегі мамандар. Заманауи білім ордасы туралы тілшіміз Аршын Кемежан толықтырады. Қазіргі уақытта суретке түсіру оңай болды, бірақ оның сапасы мен басқа да талаптарын сақтайтындар өте аз. Ал мына жаңадан ашылған сурет мектебі тыңдаушыларды суретке түсірудің қыр-сырына баулиды. Жаңа технологияның жетістігімен жасалған фотоаппарат немесе ұялы телефоннан бөлек мұнда таспаға түсіретін құралдар да бар. Бұл жоба жастарды өнерге баулуға арналған. Оны жалғыз алып жүру әрине қиын. Алайда сурет өнеріне құштар жандардың қолдауының арқасында қолға алған ісіміз дұрыс бастау алып келеді. Максим Золотухин мектептегі ұстаздардың бірі. Ол сурет өнеріне журналистика саласынан ауысып келген. Суретші негізінен табиғат көріністерін түсіреді екен. Максим курсқа қатысушыларға қаланың тамаша табиғатын суретке түсіру шеберлігін үйретеді. Иногда по 3-4 года ходишь. Тамаша көріністі суретке түсіру оңай емес. Көз соятындай туынды болу үшін 3-4 жыл бойы ұтымды сәт пен ыңғайлы орынды іздеп жүресің. Кейде оны күтпеген жерден кездестіресің. Ал күн сайын қайталанып тұратын оқиғаларды түсіру қиын емес. Айта кетейік, бұл мектепте әр жексенбі сайын тегін шеберлік сағаттар өтіп тұрады. Тәжірибелі мамандар шақырылып, суретке түсіру өнерінің қыр-сырын түсіндіреді. Жандос Айтбайұлы, Аршын Кемелжан, Ерлан Әбдірахманов, Хабар 24, Алматы.